Достар, Балабум каналы сіздерге ертегілердің үлкен жинағын ұсынады. Тамашалаңыздар. Үш аю ертегісі. Баяғыда орманның шетінде ата-анасымен бір қыз тұрыпты. Анашым, ішім пысты, мен жидек теріп келейінші. Әрине қарағым, сақ бол. Рахмет. Қызым, бірақ алысқа алыстама. Жарайды, анашым. Сонымен қыз жидек теруге шығады. Орманда неше түрлі жидектер бар екен. Көп жидекке қызығып, үйінен алыстап кеткенін байқамай қалыпты. Солай адасып жүріп бір үй көреді. Бұл үйде кім бар екен? Кіріп демалып алсам? Тамақ бар екен, қарным ашты, жеп алайын. Мына үлкен табақтағы тамақ ыстық екен. Орташа табақтағы да шамалы ыстық. Мына кішкентай табақтағы тамақ дәмді екен. Мына орындықтар әдемі екен. Отыра тұрайын. Үлкені маған ыңғайсыз екен. Орташасы да ыңғайсыз. Мына кішкентайы маған ыңғайлы екен. Шаршап кеттім, жатып демалып алайын. Үлкен төсек маған ыңғайлы емес екен. Орташасы да үлкен сияқты ыңғайсыз. Кішкентай төсекке жатып көрейін. Керемет, осы төсек ыңғайлы екен. Сол ыңғайлы кішкентай төсекте қыз ұйықтап қалады. Бір кезде серуендеуге шыққан аюлар отбасы үйлеріне оралады. Кім менің табағымнан жеп, тамақты тауыспаған? Менің табағымнан кім тамақ жеген? Кім менің табағымнан жеп тамағымды тауысқан? Менің орындығыма кім отырып орнынан жылжытқан? Ал менің орындығымды кім жылжытқан? Менің де орындығымда біреу отырыпты. Менің үлкен төсегіме кім жатқан? Менің де төсегіме біреу жатыпты. Менің төсегімде біреу жатыр! Қатты қорқып кеткен қыз бір жолға түсіп қашады. Жеттім ау әйтеуір. Анашым! Құлыным! Достар, ата-анамыздың айтқанын тыңдайық. Ойнағанда үйімізден алыстамайық. Лайк басып каналымызға тіркелейік. Балабум ертегілері. Түлкі мен қоян ертегісі. Ертеде қалың орманда түлкі мен қоян болыпты. Қыс түскенде түлкі өзіне мұздан жарқыраған әдемі үй соғып алады. Ал қоян болса қарапайым ағаштан жылы үй салады. Көктем шығып, күн жылынғанда түлкінің мұз үйі еріп, су болып ағып кетеді. Далада қалған түлкі қоянның үйіне барып, есігін соғады. Қоян көршім, үйім еріп кетіп далада тондым, сенің үйіне кіріп жылынайыншы депті.
Ақкөңіл қоян түлкіні үйіне кіргізеді. Түлкі қоянның кереуетіне жатып алып, қоян сенің үйің маған ұнап тұр деп, кереуеттен тұрып қоянды өз үйінен қуа бастаған. Бұл үй енді менікі, кет далаға. Содан қоян далада қалды. Далада жылап отырса, аю келіп, қоян неге жылап отырсын депті. Қоян аюға түлкі өз үйінен қуып шыққанын айтады. Аю болса, қоянға көмектесем деп, барып үйдің есігін соғады, түлкіні қуып шығарайын деп. Ал түлкі бұл менің үйім, ешкімді кіргізбейін деп айғалап, кереуеттен секіріп, үйді қозғап қорқытады. Аю бұндайды көріп, қорқып қашып кетіпті. Қоян тағы да жолға жығып жылап жүрсе, оған қасқы кездесіп, қоян сен неге жылап жүрсін десе, қоян қасқыға да болған оқиғасын айтып береді. Қасқыр түлкіні үйден қуып шығарам деп, барып есікті соғады. Оны естіген түлкі қайтадан, үйге ешкімді кіргізбейін деп айғалап, секіріп, үйді қозғап қорқытады. Еш нәрседен қорықпайтын қасқыр, бұндайды көріп қорқып қашады. Қоян тағы жолда жылап жүрсе, оған өгіз кездесіп, қояннан неге жылап жүргенін сұрайды. Қоян өгізге түлкіін тартып алғанын айтыпты. Өгіз қоянға көмектесем деп, барып үйдің есігін соғады. Түлкі болса, қайтадан өз қылықтарын бастап, секіріп, үйді қозғап қорқытады. Өгіз бұндайды көріп қашып кетіпті. Қоян тағы жылап жүрсе, оған әтеш кездесіпті. Әтешке де қоян болған оқиғаларын айтып берген. Әтеш қоянға осы жерде тұра тұр деп, барып үйдің есігін қаққан. Түлкі болса, қайтадан шулап, секіріп, үйді қозғалта бастаған. Ал әтеш түлкінің қылықтарынан еш қорықпай, үйдің төбесіне мініп, түлкіні қуа бастапты. Түлкі төбедегі әтештің дүрсілдерін шошып, есіктен шығып қалың орманға қашып кетіпті. Содан бері қоян мен әтеш сол үйде бірге тұратын болған. Достар, лайк басып каналымызға тіркелейік. Балабум ертегілері. Бауырсақ ертегісі. Баяғыда емес, осы кезде бір үлкен қалада бір ата мен әже бар екен. Ай кемпір, сен маған бауырсақ пісіріп берсейші. Күнде пицца болып кетті. Айтсам болды атасы. Қазір доставкамен ұн алдырайын. Сонымен ұн алып, әже бауырсақтың қамырын дайындайды. Иә балалар, қамыр илеп жатырмын, қараңдар. Әже дайын ыстық бауырсақ суысын деп, үстелдің үстіне қойып кетеді. Мен бұл жерде не істеп тұрмын? Қашып кетсем бе екен? Тұрып, бауырсақ үстелден секіріп түсіп, басқа бөлмеге барады.
Сонымен бауырсағымыз солай ата мен әжеден қашып кетеді. Келе жатса, бауырсаққа қоян кездеседі. Бауырсақ, сені жейін десем, сәбіз гамбургерге тойып келе жатырмын. Сен ән айтып берсей маған? Әрине, қазір ән айтам. Мен бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Атадан да қашқанмын, әжеден де қашқанмын. Ұстатпаймын ешкімге зулап бара жатқанмын. Сөйтіп бауырсақ қояннан қашып кетеді. Келе жатса, алдынан қасқыр кездесіпті. Сені жейін десем, жұмысқа да асығып бараттырым. Кәнекей маған ән айтып бер шал. Мен бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Атадан да қашқанмын, әжеден де қашқанмын. Ұстатпаймын ешкімге зулап бара жатқанмын. Сонымен бауырсақ қасқырдан да қашып кетеді. Бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Әрі қарай кетіп бара жатса, жолда аю кездесіпті. Тоқта! Сені жейін десем, бізге бауырсақтарды жеуге болмайды. Ән айтып берші кәнекей. Мен бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Атадан да қашқанмын, әжеден де қашқанмын. Ұстатпаймын ешкімге зулап бара жатқанмын. Бауырсағымыз аюдан да қашып кетеді. Мен бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Сонымен бауырсақ келе жатса, алдынан түлкі кездеседі. Сәлем, тиктокта хит болып жүрген бауырсақ сен ба? Кәне айтып берші әніңді. Мен бауырсақ, дастарханның қашқанмын. Тар көшеден жол тауып далаға асқанмын. Атадан да қашқанмын, әжеден де қашқанмын. Ұстатпаймын ешкімге зулап бара жатқанмын. Бауырсақ, мен әншімін. Екеуміз дуэт болып сахнада ән айтсақ қалай қарайсың? Келістік. Достар, ертегіміз ұнаса, лайк басып каналымызға тіркеліңіздер. Балабум ертегілері. Жеті лақ ертегісі. Баяғыда бір орманның шетінде ешкі мен оның 7 кішкентай лағы өмір сүріпті. Тамақтарыңыз дайын лақтарым. Рахмет анашым. Мәз болыңдар балаларым. Жақсы, көбірек алыңдар. Анасы лақтарын өте қатты жақсы көріпті. Бір күні ешкі орманға азық іздеуге шығар алдында балаларын жинап алып былай дейді. Балаларым, мен орманға барамын. Сендер есікті ешкімге ашпаңдар. Орманда қасқыр жүр, ол өте айлакер. Егер ол үйге кіріп кетсе, бәріңді жеп қояды. Оны даусынан және қара табанынан тануға болады. Жақсы анашым, біз сақ боламыз. Мен кетіп барамын, балалар. Есікті бекітіңдер. Иә анашым, бесік бекітілді.
Балаларым, есікті ашыңдар. Аналарың келді. Бәріңе дәмді тамақ әкелдім. Бірақ лақтар оның жуан даусынан қасқыр екенін бірден танып қояды. Ашпаймыз, біздің анамыздың даусы нәзік әрі әдемі. Сен қасқырсың. Сәлеметсіз бе, маған бір жұмыртқа керек. Әрине, қанша керек? Бір-ақ жұмыртқа жетеді мына ақша. Міне, алыңыз. Рахмет. Қасқыр даусы жеңішке болу үшін шикі жұмыртқа ішіп алады. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Балаларым, есікті ашыңдар. Аналарың келді. Бәріңе дәмді тамақ әкелдім. Лақтар есік астындағы тесіктен қасқырдың аяқтарын көріп қояды. Ашпаймыз, сен қасқырсың, біздің анамыздың аяқтары аппақ. Қасқыр дүкеннен боралып, аяғын аққа бояйды. Балаларым, есікті ашыңдар. Аналарың келді. Бәріңе дәмді тамақ әкелдім. Лақтар есік астынан ақ аяқтар көріп, аналары келді деп есікті ашады. Қасқырды көріп, лақтар қорқып кетеді. Қасқыр қорқып кеткен лақтарды үлкен қапқа салады. Қайда қаштың? Қашып кеткен лақ орманға анасын іздеп кетеді. Анашым, қасқыр бауырларымды қапқа салып алып кетті. Уайымдама балам, бауырларынды табамын. Алло, полиция, менің лақтарымды қасқыр алып кеткен. Көмектесіңдер. Ұсталдың ба, қасқыр? Лақтарды босатайық. Иә, босатайық. Сонымен ешкі жеті лағымен өз үйлерінде бақытты өмір сүрді. Достар, каналға тіркеліп лайк басу ұмытпайық. Шалқан ертегісі. Баяғыда бір ата мен әже өмір сүріпті. Көктем шыққанда атасы бақшасына шалқан егеді. Шалқан күн санап өсіп, биыл ерекше үлкен, дәу болып шығады. Күз келеді. Атасы шалқанды жерден суырып алмақ болады. Тартады, бірақ шалқан орнынан қозғалмайды. Әже, көмек керек! Атасы көмекке әжесін шақырады. Әже, тезірек! Әжесі атасынан ұстап, екеуі тартып шығара алмайды. Әжесі көмекке немересін шақырады. Ай қызым, келе ғой көмекке. Бәрі жабылып тартады, бірақ шалқан тас қылып қатып қалғандай тапжылмайды. Ит, көмекке кел! Немере қыз көмекке итті шақырады. Жақсы ит! Ит қосылса да шалқанды шығара алмайды. Ит өзінің досы мысықты көмекке шақырады. Мысық қосылса да шалқанды шығара алмады. Болмағасын мысық тышқан досын шақырады. Достар, лайк басып каналға тіркелейік, ал біз қазір осы шалқанды шығарамыз. Тышқан қосылып, бәрі күш салып тартса, шалқан жерден поп етіп суырылып шығады. Балалар, жұмыла көтерген жүк жеңіл. Балабум ертегілері. Үйшік ертегісі.
Ертеде бір ашық алаңқайда бос тұрған үйшік болыпты. Бір күні осы үйшіктің қасынан шықылдауық тышқан жүгіріп өтіп бара жатып, тоқтай қалады. Үйшік, үйшік, үйшікте кім тұрады? Үйшік, үйшік, үйшікте кім тұрады екен? Ішінен ешкім жауап бермейді. Тышқан үйшіктің ішіне кіріп, сонда тұра бастайды. Содан кейін бақылдауық бақа секіріп келіп, есікті қағады. Үйшік, үйшік, үйшікте кім тұрады? Мен шықылдауық тышқанмын, ал сен кімсің? Мен бақылдауық бақамын. Мені де ішке жіберші. Кір, бірге тұрайық. Олар екеу болып тұра бастайды. Бір кезде қорқақ қоян келе жатып үйшікке барады. Үйшік, үйшік, үйшікте кім тұрады? Мен шықылдауық тышқанмын, мен бақылдауық бақамын, ал сен кімсің? Мен зымырауық қоянмын. Қоянды да ішке шақырады. Олар үшеу болады. Көп ұзамай үйшікке түлкі Бикеш келеді. Үйшік, үйшік, үйшікте кім тұрады? Анда өздерін таныстырады. Түлкі де оларға қосылады. Енді олар төртеу болып, көңілді өмір сүреді. Бір кезде үйшікке қасқыр жақындайды. Үйшік, үйшік, үйшікте кім тұрады? Оны да ішке қабылдайды. 5 дос бірге тамақ ішіп, ән айтып татулықта тұрады. Ең соңында орманды жаңғыртып, қорбаңдаған маймақ аю келеді. Үйшікте кім бар? Мен де осы үйшікте тұрғым келеді. Біз тышқан, бақа, қоян, түлкі және қасқырмыз. Ал сен кімсің? Мен маймақ аюмын. Мен де сендермен тұрғым келеді. Біздің үйшіктер ғой, сен сыймайсың дейді аңдар. Ештеңе етпес, мен шатырдағы жатамын. Аю үйдің төбесіне шығып бара жатқанда, үйшік шытыр-бытыр етіп қирап қалады. Аңдардың бәрі сыртқа атып шығып аман қалады. Олар мұңайған жоқ, бәрі жабылып, ағаш тасып бастайды. Аңдар жаңадан үйшік сала бастайды. Сонымен аңдар бәрі сиятын керемет үлкен үйшік соғыпты. Балабум ертегілері. Бұл хикая бір күні Мереке мен Медина серуенге шыққанда басталды. Мереке, шөлдеп кетім, суға алып ішейікші. Қазір дүкен болса алайын. Саламатсыз ба? Бізге бір сок беріңізші. Сонымен күннің ыстығында шөлдеген Мереке мен Медина алған сусыннан ішеді. Мереке, не болып кетті? Медина, біз кішкентай болып кеткен сияқтымыз. Мына сусынды ішкеннен кейін кішірейіп кеттік ау. Енді не істейміз? Осы жапырақтармен жерге түсейік алдымен. Бұл жерде жүру қауіпті екен, жолдан шығып кетейік. Біз қалай болса да сусынды алған дүкенге жетуіміз керек.
қайтадан үлкен болатын сусыны болу керек. Тасбақаны қара. Сәлем, біз саған мініп жүрсек бола ма? Рахмет саған тасбақа. Әрі қарай жетуге тағы біреу кездесер. Мына мысық сүйкімді екен. Мысық, саған мінсек бола ма? Рахмет саған, мысық. Рахмет саған. Үйіне бара ғой. Мына құстар да бізге көмекке келіпті. Қыздар, мен сендерді күттім. Қайтадан үлкен болғыларың келе ма? Иә. 1, 2, 3. Достар, біздің үлкен болып кететін видеоны көру үшін лайк басып каналға тіркелейік. Балабум ертегілері. Мақтақыз бен мысық ертегісі. Ертеде бір әдемі ауылда мақтақыз болыпты. Оның мысығы болыпты. Екеуі ажырамас дос болған. Бір күні мақтақыз үйді сыпырып жүріп құрт тауып алыпты. Құртты мысық досымен бөлісіп жейін деп мысықты шақырған. Тағы шақырат, мысығы келмепті. Сонда мақтақыз ашуланып келмесең ғой, құртты өзім жейін деп жеп қойған екен. Мысығы келгенде мақтақыз ренжісін білдіріп құртты өзі жеп қойғанын айтқан. Сонда мысығы ашуланып, онда мен сенің сүтіңді төгем депті. Мақтақыз одан сайын ашуланып, мысыққа маған сүт әкелмесең сенімен дос болмайын деп мысықты қуып жіберіпті. Мысық үйден шығып, сүт іздеп сиырға барған. Сиырға барып сүт сұраса, сиыр жапырақ әкелсең саған сүт берем депті. Жапырақ сұрауға ағашқа барыпты. Ағаш оған, маған су әкелсең жапақ берем депті. Су тасушыдан су сұрап барыпты. Су тасушы оған, менің отынымды бұтап беріп, дүкеннен құмыра әкелсең су берем деген. Отынды бұтап болып, дүкенге барып, дүкеншіден құмыра сұрапты. Дүкенші оған, маған жұмыртқа келсең құмыра берем депті.
Содан мысық тауыққа барып жұмыртқа сұрапты. Сонда тауық, маған та әкелсең жұмыртқа берем деген екен. Мысықтары іздеп тышқанды тауып алып, тышқан сен маған тары берсе мен сені жемейін депті. Тышқаннан тары алып тауыққа беріпті. Тауықтан жұмыртқа алып дүкеншіге апарған. Дүкеншіден құмыр алып су тасушыдан су алған. Суды ағашқа құйып, ағаш оған жапақ беріпті. Жапырақты сиырға беріп, сиырдан сүт алыпты. Содан сүтін қолына ұстап мақта қызға сыққан. Мақта қызға сүтті беріп, екеуі қайтадан достасыпты. Балабум ертегілері. Бауырсақ ертегісі. Ертеде бір ауылда шал мен кемпір болыпты. Бір күні шал кемпіріне, әй кемпір, сен маған бауырсақ пісіріп берсейші депті. Сонда кемпір айтыпты, әй шалау, бауырсақты немен пісірем? Үйде ұн аз ғой депті. Шал оған сол аз ұның бір бауырсаққа жетер депті. Сомен кемпір үйде бар ұның шығарып бауырсаққа қамыр илеу бастапты. Илеген сайын қамыры үлкейіп жатыр екен. Қамыры дайын болып бауырсақты пісіре бастаған. Піскен бауырсағы керемет болып үлкен күлше нандай болыпты. Ыстығы басылып суысын деп есік алдына шығарып қойған екен. Тұрып бауырсақ шал мен кемпірден қашып кетеді. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең теңіз. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең теңіз. Сөйтіп әндетіп келе жатса алдынан қоян шығады. Бауырсақ, мен сені жеймін. Жоқ қоян, мені жемесі, мен саған өлең айтып беремін. Мен бауырсақ, дөңгелеппін аппақ. Ұшып түстім пештен мен, адам әжемнен қаштым мен. Жалғыз келем орманды, кездестірмей жанды. Сен де мені ұстама, ары қарай зыттамын. Мен бауырсақ, дөңгелеппін аппақ. Ұшып түстім пештен мен, адам әжемнен қаштым мен. Жалғыз келем орманды, кездестірмей жанды. Сен де мені ұстама, ары қарай зыттамын. Сөйтіп бауырсақ қояннан қашып кетеді. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең теңіз. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең теңіз. Жүгіріп домалап келе жатса алдынан қасқыр шығыпты. Ей бауырсақ, тоқта, мен сені жеймін.
Қасқыр, мен жемесім, мен саған өлең айтып беремін. Мен бауырсақ, дөңгелеп аппақ, ұшып түстім пештен мен, атам әжемнен қаштым мен, жалғыз келем орманды, кездестірмей жанды, сен де мені ұстама, ары қарай зытамын. Мен бауырсақ, дөңгелеп аппақ, ұшып түстім пештен мен, атам әжемнен қаштым мен, жалғыз келем орманды, кездестірмей жанды, сен де мені ұстама, ары қарай зытамын. Солай ән айтып, бауырсақ қасқырдан да қашып кетіпті. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең тыныс. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең тыныс. Бір кезде бауырсаққа аю кездесіпті. Бауырсақ бері кел, мен сені жеймін. Аю, мені жемесім, мен саған өлең айтып беремін. Мен бауырсақ, дөңгелеп аппақ, ұшып түстім пештен мен, атам әжемнен қаштым мен, жалғыз келем орманды, кездестірмей жанды, сен де мені ұстама, ары қарай зытамын. Әнің айтып болып, бауырсақ аюдан да қашып кетеді. Домалаймын, далаға енді жол алайын. Желдей ұшам зу етіп, жолымда кімді көрем жетіп. Жүрегім толы қуаныш, тоқтау жоқ алда кең тыныс. Солай әндетіп келе жатса, алдынан түлкі шығыпты. Бауырсақ, исің дәмді екен, келші мен сені жейін. Түлкі, мені жемесім, мен саған өлең айтып беремін. Мен бауырсақ, дөңгелеп аппақ, ұшып түстім пештен мен, атам әжемнен қаштым мен, жалғыз келем орманды, кездестірмей жанды, сен де мені ұстама, ары қарай зытамын. Тамаша, керемет бауырсақ. Осы өнерің үшін мен сені жемеймін деп шештім, бірақ сен атаң мен әжеңе баратын бол, жарай ма? Біздің каналға тіркеліп, лайк басу ұмытпаңыздар. Балабул.